Тәуелсіздік тартуы. Бүгін Атырау энергетика және құрылыс колледжінің студенттеріне жаңа жатақхана берілді. Енді шалғай ауылдардан қалаға келіп оқитындар туған туыстарымен таныстарын жағалап жүрмейді. Ғимараттың ашылу салтанатына облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов те қатысты. Заманауи жатақханада барлық жағдай жасалған, мұнда жастардың зияткерлік қабілетін арттыратын үйірмелер де бар. Жалпы нысан 100 орынға шақталған, оның 20-сында жас мамандар тұрады. Туыскен жерім, Индир ауданы Исбол селосының туысымын. Біз енді жас маман болғандықтан қалада жұмыс жасау керек. Пәтер жалдап тұрған болатынбыз. Енді қазіргі жағдайға байланысты, мемлекетіміздің бағдарламасына байланысты осындай жатақханада бір комната тұру бұйырып отыр. Елімізге, елбасымызға көп-көп рахмет айтамыз, алғыс айтамыз.